Ашулансаң, әңгімеңде лай, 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 сөздеріңе лай. Жүзіңше сай, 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 сен сұрамай. Бұл деңгені уай, сен сұрамай. Бұл деңгені уай. Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге Альфа және де мен NB. Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Бүгін Vibe-тың Dance Performance түсірілімі басталайын деп жатыр. Біз қазір студиядамыз. Бізде қазір мейкап жұмысы жүріп жатыр, иә. Біздің Диларам жүріп жатыр, иә. Yes. Біз енді күтіп отырмыз. Сол сәл-сәл андай ұйқы ашылмаған сияқты болып отыр, бірақ күшті. Қозы қалай? Қозы кеше, короче, би болып жатқан кезде мойнын ауыртып алды. Сол негізі бүгін отменять етеміз деп ойлағанбыз, бірақ қозының ерлігімен бұл съемка отмена болған жоқ. Қалай, айтып беріңіз дәлірек. Мен кеше құлап қалдым, мойнымды ауыртып алдым. Біріншіден, бәріне сәлем. Ойбай, кешіріңіз. Біріншіден, бәріне сәлем. Мен кеше мойнымды ауыртып алдым. Бүйтіп кеше бүйтіп мені шақырған кезде бүкіл денеммен бұрылып жүрдім, потому что мойным қозғалмай қалды вообще. Бірақ мен әлі білмеймін, билей аламын ба, билей алмаймын ба. Еще менде бір андай кувырок жасайтын жер бар, сальто сияқты, типа передний кувырок жасауым керекпін. Иә, оны білмеймін, көреміз, короче, жасай аламын ба, жасай алмаймын ба, болғаны болар енді. Бүгін негізі 18 сәуір екен. Сағат 2-ден 24 кетті. Бізде бір сағатта қазір бетімізді бояп біту керек. Сағат қазір 3:30-да біту керек болса, значит, біз 6-да бітеміз. Сәлем, сәлем, сәлем. Бұл бэкстейджге бэкстейдж десең. Біз мына жақта дайындалып отырмыз, бетіміз бояп, көз бояушылықпен айналысып. Мен қазірше шашымды ғана жасамадым. Қазір шашымды бірдеңке қылып жасап, соны енді барып билеп тастау керек болып тұр. Сәл енді қобалжу бар, себебі бірінші рет биге арнап бір контент түсірейін деп жатырмыз. Сол үшін сәл қобалжу бар, бірақ бәрі жақсы болады деген үміттемін. Вот сондай жалпы. Өздеріңіз қалайсыздар, не жаңалық дейсіз? Жақсы, онда сау болыңыз. Бәріңе сәлем, сіздермен бірге Абу, Майбу, Абу. Қалайсыздар? Бүгін бізде dance practice, dance performance болады. Сол кезде біз деген би билейміз. Вот, мынау менің сол бидегі киетін киімім, outfit. Және де андай шахматный шапкам бар, соны киіп аламын, сосын прям хип-хоп боламын. Вот. Ну, өзім көп нәрсе күтіп отырмын, күшті болады деп ойлаймын. Қызық би болады. Сол үшін рахмет, көрісеміз. Түнім осындай, ойың шатасқан, әлемге әлі де жүрсің бе сыймай, сөзіңе мін қосылмай, неге шаң басқан жалынғасында, неге ұшалмай? Йо, біз студиядан шықтық, съемка жаққа қарай атталайын деп жатырмық. Иә, ана жерде біздің немен, визажистпен Қозы, бәріміз шығып, біздің жарты балалар кетіп қалды біздің алдымызда. Сол съемочный площадкаға. Даладан, байқа, даладан, даладан. Қалдым дейсің машинада. Келдік міне локацияға, жүріңіздер. Мына локация не болады? Не дейсіз? Вот. Бұл жаққа бірінші рет келіп жатырық. Қызық болайын деп тұр. О, міне біздің хореограф Влад. Здравствуйте. Наш бэкстейдж. А, да? Окей. Былай боларын кім білген? Түсіріп жатырмын, контент жасау керек осы 21 ғасырда. Созайық, қанат қағып, биік самғайық. Екі жүзді жүректей қағыс, кеуде жанып күннің сәуле. Алысқа ұшқан досым ай, саған да жетіп өзімдікін айтайын. Байқа, бала даладан, байқа, бала даладан. Сәлем! Йо! Біз түсірілім барысындамыз. Иә, түсіріп жатырық видео. Қалай шығып жатыр? Сезім қалай? Күшті, кайф. Yes. Нормально. Солай. Сәттілік тілеп қойыңыздар. Тағы да билейміз. Әлі көп уақыт әлі бар. Сәттілік тілеп қойыңыз. Қарап отырыңыздар, әлі бэкстейдж жалғасады. Yes, кеттік, let's go. Шексіз қиялдармен, шексіз армандарға. Мүмкін бала болсам, енді менде арман бар, дос. Түсіріп жатырмыз. Мен жаман қатты шаршадым, мойным ауырып жатыр. Алдарыңызда жабайы Абу және жабайы қозыны кездестіріп қалдық. Өте сирек кездеседі негізі мұндай табиғатта. Екеуінің соққысы енді өте жылдам әрі тез. Fake body, fake situation. Тен лейблға монетизация жүрмейтін зат айтайын ба? Факт, факт, факт. Ютубтың бірінші бетіне біздің ағайындар қалай түседі екен? Альфа тобы, мінекей, Ютубтың бірінші бетіне дейін ойластырамыз ғой. Жұрттар оны видеоның бір жерінен қиып ала салады, біздікі кәдімгі. Әне, вариант сұрайды ғой еще кәдімгі. Тағы вариант бар ма, ағайын? Бар дейді, көрдің бе? Бар дейді. Керемет. Өзіңіз не дейсіз? Комментарийға жазып қойыңыздар. Бүгінгі түсірілімді бір сағатқа ерте аяқтадық ойлаған уақытымыздан. Мен осындай нәрселерді өте жақсы көремін. Кешіккеннен гөрі ерте аяқтаған маған өте қатты ұнайды. Яу, ерте қатты ұнайтын нәрселерге жетіп жатырмыз. Ойбай, қалай дедім? Ерте шай ішіп тастағансың ғой, короче. Осы бэкстейджде Мәке қандай жетін шайды, соның бәрін салайық, бәрін саламыз. Салмаңдар, е. Саламыз дейді. Бітірдік біз, сәл қапты, чуть чуть қалды. Керемет съемка, керемет, керемет, керемет.